Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Сәлем, сәлем, қадырменді көрермен. Бүгін оңтүстік телеарнасының эфирінде жаңа маусымда жаңа жобаның тұсаукесері. Я, бұл өнерлі өлке. Жаңа жобаны бұлай атауымыздың өзіндік себебі бар. Оңтүстік өнерге де, өнерпазға да бай өлке. Ал сол өнерпаздарды елге танытуда осы оңтүстік телеарнасының бұрынғы оңтүстік Қазақстан телеарнасы ұжымының қосқан үлесі үлкен. Жұлдызай, мысалға өзің бір кездері қызмет еткен Шаншар Әзілқақ театрында тұсауы осы телеарнаның студиясында кесілген. Ол кездегі театрдың атауы Шаншар теледидар әзіл оспақ отауы болып аталған екен. Бәрекелді. Міне тарих. Олай болса, бүгін біз тарихтың беттерін парақтап, ерекше естеліктерді еске алатын боламыз. Иә, сол кезде Шаншар театрының тұсауы кесілген сәтте телеарнаның басшысы болған азамат та, шашуын алып келген апа да, театрға жыр арнаған қалғақыны да ортамызда жоқ, бірақ олардың жасаған сол еңбектері тарих беттерінде алтын әріптермен жазылып қалды. Олай болса, ортамызға бүгінгі тұсаукесер бағдарламамыздың қадірлі қонақтары Шаншар Әзілқақ театрының актерлері Жүсіп Ақшораев ағамыз бастаған Шаншар театрын шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз. Шаншардың бір актрисасы. Түрлі жаным алтыным. Қалайсыңдар, жағдайларың жақсы ма? Жақсы, жақсы. Ал отырыңдар. Бәрі келді. Келіңіз жүке. Қош келдіңіздер. Рахмет, иә. Қуаныштымыз сіздерді көргенімізге. Бүгін бізде қонақта Жүсіп Ақшор ағамыз, Күннұр ханым және Нұржан ағамыз. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, рахмет. Біздің телеарнаға қанша уақыт болды келмегендеріңізге? Біраз уақыт болды ма? Кеп тұрасыздар ма? Енді шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге бар ма дейді ғой. Енді шақырса келеміз. Иә. Енді бұл кісілердің де енді жағдайлары болмай жатқан шығар шақырған. Енді осы шақырғаннан кейін келдік. Мен келіп кеткенмін жақында. Келіп кеттім ба? Шақырғаннан кейін келгенде болады. Шақырмаса келіп тұрамын. Шақырмаса әркім өзінің жұмысын өзі жүріп кете береді. Күннұр екеуміз де келіп кеттік, түскенбіз бір екі мәрте. Қандай неге түсіндірсің өзіңді? Жаңа жылдық бағдарламаға түсті. Келіпті ғой міне балдар. Уәкен қайда? Уәли ағамыз қайда? Уәкен жоқ, ол бастық. Бастық мың анау мынау жерге бара бермейді. Ол енді жоғарғы жақта үлкен үлкен жұмыстар болды дағыны, егіз ол да келу керек еді. Үлкен бастық адамның жұмысы көп қой енді. Аняқа шақырады, мияқа шақырады, кездесі көп, әкім анау шақырады, мынау шақырады. Сонымен белгілі себептеріме келе алмай қалды. Мейлі. Биыл Шаншарға 30 жыл. Иә. Мерей той. Құтты болсын. Тойлайын деп жатыр деп естідік. Ерекше тойлайын деп жатыр деп. Осы жайында айтып өтсеңіздер. Жұлдызай Дүйсенбиева бар ма ол жобаның ішінде? Оны білмедім мен, соны бар ғой. Кім біледі оны? Білесің, Жұлдызай, сен білесің ба? Мен білмеймін. Білмейсің ба? Мен ештеңе білмеймін. Бар жоқ. Негізі Жұлдызай болу керек. Себебі Уәкеңнің бір несінде айтып қалғандарында бұрынғы әртістеріміз біздің шақыратынымыз бар. Әрбір 5 жылдықта солай юбилейлерімізді өткізіп отқан кезде. Енді осы жолғысында өткенде бір естіп қалдым, даже сіз ән айтуыңызда мүмкін деген әңгімені естіп қалдым ба, білмеймін. Ән айнай беріңіз. Ол ән болғанда ол өзінің жеке әні емес. Шаншардың бір кездері айтылған әндерін қосылып айтатын сондай бір ойы болды ма. Енді мен енді естіп қалдым. Ертеңгі күні тағы да болмай қалып жатып, Нұржан, сен сөйтіп айттың ғой деп, бірақ мен естіген. Сенің бірім. Мен естіген. Нұржан араға түсті ма, ән айтпай қалдым деп айта саламын. Әзірлі ашпай ақ көрермендерге сюрприз болсын. Иә, ол да мүмкін сюрприз. Жүсіп аға, Шаншардың осы ең алғашқы қойылымы осы біздің телестудияда түсірілген, сіз жақсы білесіз. Ол кезде Шаншарда сіз, Уәлибегіға тағы кім бар? Екеуіңіз ақ па? Жоқ, болды ғой басқа да актерлер, е? Енді 1994 жылғы ашылғаны осы жерде, осы жерде. Бұл жерде Байдулла Қонысбек көкеміз, үлкен көкеміз, айналайын көкеміз. Сол бізді Алматыдағы Та-та-та деген бағдарламада түсіп, эфирден Қазақстан телеарнасынан арқылы шыққаннан кейін, біз ол жақтағылар жабылып қалды дағы да, тез-тез айтайын. Сөйтіп енді осы жаққа келіп енді, ол жақта біз екі рет эфирден көрді, біз ауылда жүріп барғанбыз. Қазақстан телеарнасына тамаша деген бір бөлек,
Анау студияның ішіндегі тамаша тамаша теледидар театры тұғын ол. Сол бір бөлек ашылған. Сөйтіп ол кейін жабылып қалды. Ол жабылып қалды дағына. Сосын біз екі рет эфирден шықтық қой. Ол кезде біз ауылда жүрген тұғымыз. Ауылда жүріп, Алматыға барып екі рет түскенбіз біз. Ол біз үшін үлкен бір бақыт, қуаныш. Ауылда жүріп, бірден Алматыға барып, үлкен эфирге шығу емес. Сөйтіп шығып, орындап, олар жабылған екен, Шымкентке келіп, бізге де ашып, елдің бәрі мақтабатыр, өтірік әзілшінің арасы мақтабатса да, мақтабатыр болған екен, Шымкентке келіп, өгізді мынау Совет өкіметінің тарқа батқан 91-92 жылдар қойында, бәрі 93 жылдар болған. Сол кезде осы Шымкент жұмыстанды бәріміз шеттетіліп жатырмыз. Осы жерден енді ашсақ қалай болады деген елдің бәрі мақтап атқаннан кейін бізде сеніп қалдық соған. Сөйтіп осы жерге келіп, Байдулла Қонысбек көкемізге осы телеарнаның бастығы келіп, ол кісі біз бірден таныды ол кісі. Көргенде эфирден көргенде бізді. Әйтпесе ұнамайды ғой. Оның алдында ондай әзілсақ театр, әзілсақ программа, бағдарлама жоқ болатын. Бірден қабылдап, біз 1994 жылы осы жерде айын білмеймін, көктемнің кезі деймін шамасы. Сол кезде осы жерден Шансар деген ат қойып, сол кезде аштық. Сол кезде шашуын шашып, ашылуға қатысқан Уәлібектің анасы, Күрәйші апамыз осы жерде ашып, Әсілхан ақын апамыз жырарнады. Жырарнап, осы жерде үлкен бір той болған сол кезде. Сол тойдың бейне таспасы біздің бейне қорда сақталған. Сіздерде ол жоқ шығар. Бізде жоқ қой. Сіздерде жоқ, бізде бар. Соны қазір тамашаласақ дейміз. Өзі тамаша болар еді ол кезде. Иә. Көрейікші. Сіздердің 30 жылға ерекше тарту болайын деп тұр. Иә. Тұр. Шаншар, анау қоялы жәрмеңкесінде. Дұрыс. Мынау бұрын шаншарлар деген ру болған. Соны қулар деген керемет. Шаншарлар деген әулетті көмдік адамдар көп болған екен. Сол қоянды жәрмеңкесінде бай манаптарды сынайды ғой. Мына қарасаңызшы, олардың жанында жүріп біздің қасым қадағанымыз кел көтермелер көрсетсе, мына Майра апайларымыз ән салған. Міне шаншар бір мына таскен орынды ғой. Айналайын, осының бәрін енді істей бермейміз енді. Құрақ шаншарлар деген журнал шыққан. Бірінші нөмір шыққан тарап кеткен одан кейін. Сен таптың. Шаншар! Бітті шаншар! Бітті. Ал, бастай, қой әрі. Шаншарымызды. Бір дуалы бір. Одан кейін осылай, бәрі сарыңға сіздіріп көтейін мен мұна менің алдында. Одан кейін шаншарларда біз тек қана әдіс қағымыз өлең, ән, би, танылмай жатқан таланттардың бәрін осында шақырамыз. Енді кереметті болады деп айтсай, өйткені қазір өзінің студиямыз өз кереметті болмай жатыр. Бәрі кереметті болса, одан кейін бәрі кереметті болады. Дәт жүрсіп жағы дегіне. Бітпей жатыр, рахмет. Наурыз мерекелеріңіз бен енді. Рахмет. Жай-жай жүрсіздер ма? Жүрсіздер деген енді мынау отау құрылып атыр дегеннен кейін. Рахмет. Көреге дейік деп келді. Естіген екен сіздер ғой. Е, даланың бәрі осы көшедегі құстарға дейін осы шаншар деген отау құрылды деп айтсам. Рахмет. Ал енді бізге әкелген нелеріңіз бар енді. Жас отау енді.
А вы любите Кулай Шафана там строить? А я дурс, дурс. Кулай Шафана просто область Тугульвлек. Кулай Шафана Драмива там. Кешега сестер Дангуанда, сестер Сурешлер, Дангуанда, Шевера Танган. Уезу Гомбрвала на Ганаса. Нагас, Кимель, Келген Бейпши. Рахмет. Это вам скун, жил, здесь это вот. Меня какие колда шашу дают? Ой, рахмет, рахмет. Қажайып бір отауға болдық нәсіп Жақсысы жарымырыс деген бар ғой Өлеңмен жібере егай шашу шашып Ал, есіңізде ма, жүке? Есімізде. Қандай тамаша. Қандай әдемі, көңіліміз босап көтті. Көңіліміз босады ма? Міне солай-солай басталған екен ғой. Иә. Он дәл солай олай басталып, осын жауаққа дейін келетімізді біз білмейміз ғойында. Мына жерде жастарымыз нешеде, жалындап тұрсыздар ғой. Бұл кезде 94-біз 34 жасымызда, 33-34 жасымызда ғой. Так, 95 біз 35 па? 94-ті ғой, 94-ті ғой. 94 па? Сіз 60 болсаңыз 34 қой? Иә. 34 жастасыздар. Ордабыздар 30 жаста. Иә, театрдың болашағы әлі белгісіз. Иә, болашағы белгісіз. Әшейін кішкентай бала қалса, біз аштық, нағылдық деп жүргенбіз. Иә. Сол Шаншар үлкен театрға айналды. Елдің сүйіп тамашалайтын бір үлкен өнер ордасына айналды ғой енді. Қаншама актерлердің жұлдызы жанды, қаншама әншілер танылды, иә? Иә. Ең Жүкең жылағысы келіп отыр, жылатып аламыз ба бір? Жылатып алайық. А, жүке жылабаңызшы. Әйел жыламайды ау енді. Жаңа музыкалық өзі. Жаңа әжептер, көңілін алып қалды. Әсел хан апам мен Күләйш апамды көріп. Иә, көңіліміз босап отыр. Қандай тамаша кісілер. Жатқан жерлер жарық болсын. Уәлибек ағамыздың анасы. Иә. Ол кісінің қолына шыққан туындылар өте жоғары бағаланып, кәдімгідей музейлерде сақталып тұр деп естідік. Иә. Москвада сондай суретшілердің суретшілер одағының мүшесі үлкен-үлкен кілемдер мықты нелерді салып Лениннің портреттерін суреттерін кілемге салыңыздар ба адуынды бүйтіп нағыз ана енді Уәлібек олған жүгіріп бүйтіп бос бүйтіп балам айтқанды істеймес-істемейме дейтін ана емес ол балалардың бәрін айтқан так десіп тәрбиелеп өсіргендерген ана ғой кісі. Шашуды шашқанына қарамайсыздар ма? Бірінші оң жағына, сол жағына сосын көпшілікке деп ортаға қарай шығады. Ол кісі де өнерде ғой. Ауылда клуб меңгерушісі болған әртістерді тәрбиелеген ол кісінің өзі. Бәрін қалай істеу керек екенін ол өзі бәрі біледі. Міне сол кездегі тұсаукесер, сол кездегі презентация, қазір неше түрлі театрлар ашылып жатады. Міне сол кездегі қарапайым кішкентай ғана Екі актер екеуіңіз ақсыздар, е? Иә, өзі екеуіміз ақтығымыз. Екеуіңіз ақсыздар. Енді ол енді біз ауылда да көбінесе екеуміз ойнайтынбыз. Көп рөлдерді екеуміз ойнайтынбыз. Енді мына жерге мынау студияның ішінде болғаннан кейін біз енді студияның ішінде ойнап әдеттенбегенбіз. Сахнада ойнап әдеттенгенбіз. Бірақ студияның ішінде болғаннан кейін екеуміздің ойнайтын рөлдерімізді ол жерде біраз орындадық та. Біз ол жерде екі ай ма, үш ай ма орындадық студияның ішінде. Одан кейін біз судан ішінде ойнап әдеттенбегенбіз. Одан Шанин театрында 4-ші айда сахнаға бірден шығып кеттік қой. 3 айдың ішінде осы облыс көлемінде біраз көрермен, қаланың ішінде көрермендер білді дағыны. Шанинге концерт қойған кезімізде көп адам болды өзі. Ол кезде екеуіңіз ақ қойдыңыздар? Жоқ. Өзі Алма Салихова, тағы біраз жаңа кімнің Нұржанның ағасын Бағлан Төлендиев. Бұл сәтсіздің... Айман сөгілдегі бар тұғын. Бұл сәтсіздің есіңізде енді мен сіздерден кейін бұғынан сұрайын, сіз осы сәтті білесіз ба, көргенсіз ба осы эпизодты? Көрмеген ғой. Сіз шүкін нұр.
Бұлар кейінгі. Бұның көрген жоқ, бірақ бұның көрген жоқ, мен бұның алдындағы түсірілімдерін көрдім. ТТТ-ны ма жаңағы? ТТТ-ны көргенмін, мынау Қошқарата, Бабалау деген. Мен осыны көргенмін есімде. Осы оңтүстік Қазақстан теледидары деп аталады, оқыты деп, содан көрсетіп тұратын. Осылардың ең алғашқы тұсаукесері. Бірақ сол жылғы 94-ші жылғы бірінші сәуірдегі күлкі жәрмеңкесі болды. Драм театрға қойдыңыздар, ол кезде Шанин ескі ғимаратта еді. Сол концертке мен барғам, сол концертте өкеңмен жүрген көргім. Мен содан кейін бастап. 94-те иә? Иә, 94-те. Сен де сол 1-2 жылдың ішінде кірдің? Мен 2 жылдан кейін кірдім ғой. 2 жылдан кейін кірдім. Демек Шаншармен бірдей келе жатсыз. Жұлдызда сенен бұрын кіріп кеткенмін. Жоқ, білемін ғой, негізі қанша жыл? 94-ші жылы Шаншар ашылды. Мен 96-шы жылдың желтоқсанында ол кезде әнші болып бір концертке қатыстық. Сөйттім де ресми түрде 97-ші жылдың наурыз айында қабылдандым ғой. Бірақ 96-да сол декабрьден бастап бұл кісілермен араласып құрласып концерттерге қатысып кетіп бастағам. 27 жылдай болып қалды Шаншарда. 27-28 жыл болды ғой. Сол кезден бастап Нұреке сізде мақсат болған екен, мен Шаншарға келемін деген. Мен сол айтатын 94 жыл бұл кісілерді көрген кезде мен кәдімгі ғашық болған бұлардың ойындарына. Мен де ойнағым келген бұл кісілермен. Енді Шымкенттен шыққан алғашқы Әзіз Хақ театры сіздер, жаңылыспасам. Иә. Сіздерден кейін шықты ғой енді басқа театрлар. Иә. Сіздер сол тамашадан кейін Бауыржан шоу болып жатты Алматыда, сіздер мына жақта. Бауыржан шоу негізі бізбен бірдей ашылған. Иә. Олар 94-те ашылған. Бірақ олар Алматыда болды дағына. Біз 2000 жылдары барып Алматыға шықтық. Иә. Ал олар 94-ші жылдан бастап Алматыда көрінді ол эфирде. Бүкіл Қазақстан бойынша шықты. 2000 жылды желтоқсанның 26-сында ең алғаш концертімізді. Иә. Республика сарайына келгенбіз. Оны ұмытпаймын, себебі тура менің туған күніме тура келген. Сол концерт ең бірінші Республика сарайында. Жалпы Шаншардың көп концерті сіздің туған күніңізге тап келді. Иә, сіз де білесіз ғой, бір екі несінде де болдыңыз. Ол жерде қандай да саясат бар ма әлде не бар деп? Жоқ. Совпадение деген нәрсе бар. Бір концерт есімде, мен өзім бір интермедиямыз бар тұғын, менің бүгін туған күнімде ойнап жүретінбіз. Сол тура сол менің туған күніме концерт тура келіп қалды. Шынымен туған күнімде түсірілген видео бар, ана аңшылар бар ғой. Сіз қашан келдіңіз Шаншарға? Мен 2003-те келдім. 2003-те келдім. Мен 2002-де оқуды бітіріп, 2003-те арнайы Әлібек Әбдірайымовтың тапсырды жаңағы шақыртуымен Кентауға үйге келіп, есіктің алдынан алып кеткен. Ал, деп айтсам. Бүгін барлығы Жұлдызайды жүргізуші ретінде емес, Шаншардың осы қатысушы ретінде төртеуі емес. Солай болып тұр. Айтып сұрақ қойып отырмыз, солай сұрап отырмыз. Сұрағым келіп отыр. Жүргізушінің өзіне сұрақ қойып отырмыз. Сұрақ қоямыз. 2002 жылы шақырту, 2000 жылы үлкен жәрмеңкеге келдік біз. Ол кезде Төлендиев Нұржан бар, және жанымызда тағы екі актер жігіт бар. Ғалымжан Қалыбаев, оны да қазір ел таниды жақсы. Сол кезде келген кезде мен шақырдым. Күннұр төртеуін келдіңдер ғой? Жоқ, Күннұр бар ма едің сен ол кезде? Күннұр келді ғой. Күннұр, ондай есімде жоқ. Еркек әйел билеген заман деген интермедиялар бар. Екеуміз ойнайтын. Екеуін ойнаған. Сол кезде келгенде шақырту алдық, бірақ біз ол кезде студентпіз, 2 жыл қатарынан келіп жүрдік. Оқуды бітірген кезде шақырту алды, бірақ мен айттым, мен 1 жыл драм театрда жұмыс жасайын. Дипломмен? Деп, иә, дипломмен 1 жыл жасайын. Деп, одан кейін Уәкең маған айтқан сөзі бар, бұл драм театрда қашан жүре бересің? Енді Шаншардың айлығы аз болғанымен, бұның ертең танымалдылығының арқасында табысың көп болады деп. Деп, жаңа жүкең айтпақшы, мен де сеніп, сол сеніммен келдім, Құдайға шүкір. Танымал болдыңыз? Шүкір, иә, танымал болдым. Табысты айтамаймыз енді. Қазір жақсы шығар. Иә, қазір. Оны қозғамай ақ қояйық. Оны қозғамай ақ қояйық. Жақсы. Күннұр екеуіңіз бір группада оқыдыңыздар. Туған группаласыз. Туған группаласыздар. Бірге оқығанбыз. Иә, группаласыз. Бірақ сіз театрды Шаншарда бірінші кірдіңіз, Күннұр. Сіз ол кезде мен Жұлдызай кеткеннен кейін келдім. Кеткеннен кейін келдіңіз. Иә, Күннұр ол кезде Күннұр өзі айтсын. Қандай театрда жұмыс жасаған? Мен филармонияда жұмыс жасадым, иә. Білеміз. Мен конференция болдым. Жүргізуші болды, талай концерттер жүргізді. Мен негізінде иә. Студент болып оқуға түскен кезімде ең бірінші Аля фестивалі болды ғой, Сейдулла Батыров атында. Сол фестивальді жүргізуге кастинг жариялағанда мен өтіп кеткем. Сол кезде мен жүргізушілікті өзім қалайтын едім. Содан көбінесе мен ана актерлықтан гөрі мен конференция болып, концерт жүргізіп, сендер сияқты телевидениеде диктор болып, журналист болғым келетін еді да. Ал енді 4 жыл бойы оқыған екен мамандығым бойынша, негізінде жап жақсақ ойнаймын өзім деп қойсаң. Жұлдызай екеуміз талай осы жүкеңдердің интермедияларын көшіріп, тамашаның интермедияларын көшіріп,
студент кезімізде талай сахнаға шыққанбыз ғой. Сол жылдары мен филармонияда жүргізуші болып жұмыс жасайтын едім. Күнірдің жүргізушілігінің көзден бірақ Күнір танымағасың ба? Басқа. Бір не деген бір әдем майыстырып тұмсақ әдемі нәзік айтасың. Әше дейді ғой. Бұлай жөйтіп айтпайды әше. Бұлай жөйтіп айтпайды. Ал жүргізген кезде бір майыстырып бір әдем айтады ғой. Сүйіншіге телернаға кіріп бір жаңалықтар жүрісі болады. Жолдыз, сіз қай жылға дейін өнер көрсеттіңіз Шаншарда? Мен 2003-тен 2009-ға дейін. 6 жыл. 2009-да 9-шы сентябрь күні 11-ден 9 кеткенде жұмыстан шығып кеттім. Мәссаған. Шығарып жіберді десе. Сіз бірінші Нұржан Төлендиев кетті ме, әлде бірге кеттіңіздер ме? Мен есімде жоқ сол сәт. Ол өзіміздің есімізде жоқ. Айтыр, бірге кетті. Мен артынан ресми түрде мен бірінші ойбай топырақ шашқанмын. Біз бүткіл Шаншар театрының қалай құрылып, қалай басталып, қалай нағығанын айтайық. Өздеріңіз жеке бастарыңыз кейін айта бересіздер. Сіз айтыңыз. Та, не сұрақ? Не сұрақ? Дәлсі. Ол бұлай қой, ол жерде, енді ол кетті, келді, бірақ бәрі бір деді, қайсымыз болсақ та, ол Шаншар театрының ішіндегі бір балдарымыз, бәріміз. Әрине, келдіген, иә. Әлі күнге дейін, мейлі бір семьяда да ұрсысат, ойнайды, достасат, мұны сондаймыз біз. Жоқ, жүз бірақ бір театрдың көтерілуіне барлық жағы үлесін қосқандар, осы мұна осы отырғандар. Әрине, әрине, актерлардың келу-кету жаман деп отырған жоқ, жүз баға. Кез келген өнерпаздың өзінің сол театрға қосқан үлесі бар. Әрине. Театрдың да сол өнерпазға берген үлкен бір өзінің септігі бар. Себебі, егер Шаншар болмаса, Жұлдызай танылар ма еді? Әрине. Деген сұрақ бар бұл жерде. Шаншар танылар еді, өзің таланты ғой. Жоқ, бәрібір де оның уақыттың, ол уақыттың еншісінде. Бұл жерде мынандай нәрсе бар да, мен Төлендиев Нұржанның өзінің де бір айтқаны бар да, бір кезде екеуміз сөйлескен кезде. Ол Шаншар боп, Шаншардан арқасында танылғаны туралы бір кішкене сөзге тілге тиек еткен жері, мен танылсам анау Түркістанда директор боп жұмыс істедім деді. Сайрамға келіп жұмыс істедім деді. Менен сол уақыттарда танылар едім ғой деді. Ол Шаншарға келді де, бірден эфир мүмкіншілік берді. Республика сарайы. Бірден танылып кетті. Сол жерде ол Шаншар арқылы танылғандығын, Шаншар болмаса мен танылмас та едім деп айтып қалғандығын. Әр нәрсеге бір нәрсе себеп қой. Сондықтан, бәрімізде сондай. 30 жылдыққа дайындық жасап жатырсыздар, үлкен той болады деп жатырсыздар, Құдай қаласа. Енді мынандай сұрақ көрерменді көп мазалай деген, 30 жылдықтан кейін Шаншар ары қарай жалғасын таба ма? Бұл екі кісі қартайды кетіп қала ма деген уайым бар екен. Қартайды қоймай ма бұлар деген. Уайым бар екен, осыған не дейсіз? Осыған бір нақты жауап берді. Өмірде жүрген адам енді барынша оймен, қиялымен, ақылы болса, қиялы болса, фантазиясы болса, жүресіп жүре береміз. Кеткіміз кесе, кете салымызда мүмкін. Ол мәселе тұрған жоқ мұны? Артымызда тұрған жастарын. Жастар тұрды. Демек, тізгінді тапсырып кететін жастарыңыз дайын. Біз тұр, жастарымыз тұр. Қойып көтсіз. Жамжасыз. Бұлар дайын. 30 жыл бұрынғы интермедиада мен ешқандай қатты бір өзгеріс байқамадым екеуіңізден. Сіздердің сол әрекеттеріңіз, сөйлеген шашымаса қалған жерлерің бәрі сол күйі. Бәрі сол ұрыс десе. Аға, сіздің жолыңызды, өнер жолыңызды жалғастырған балаңыз ән айтып жүрген көріп қалдым. Ол жалғастырған, өзімінен жүріп әшейін. Әнші? Әнші емес, ішінен емес әшейін. Өнерге жалпы бар ма қызығу? Қызығушылығы бар, енді ол енді бір оқып-тоқып, нағын өнер емес қой, өзімінге қызығушылығы бар. Сіздің үйден актерлікке ешкім келмеді ма? Актерлікке ешкім келмеді ма үйіңізден? Ешкім келген жоқ. Аса қызықпады. Келтірмейміз олар. Неге? Не алады, бейін қатырып, не алады, бейін. Одан да басқа бір кәсіпті істеп, бала шағасын жөнде басырған жақсы. Жүке, қазір келдіңіз бен балаңызды әлеуметтік желден көп көреміз. Кейінгі кезде өзіңізді қосылып жүрсіз. Жалпы жасап атқан дүниесіне қандай баға бересіз? Өзіңіз сатира әлемінің сондай королі ретінде қандай баға бересіз балаңызға? Король деп ұналмай ба? Ойнап жүрміз бе? Жалпы, енді олардың өзі қолынан келген істейін, мен қолымнан келген істейін болды ғой.
Жоқ, баға бере аласыз ба? Баға беремін, оған берем, бермеймін. Жақсы, жаман деп істегенше істейді, істемегенше істемейді ғой енді. Түшкен осындайындай ризамын, сөйтеді. Болса болды, болмаса болмайды, не дейсіңдер маған? Шаншар театры жалғасады деп отырсыз, қуанамыз, жалғаса берсін, тоқтамасын. Жаңа актерлер, кастинг жасау, жаңа құрам жасақтау деген жоспар жоқ па? Бізде, біз Шымкент қаласындағы Әзіл сатира театрында жұмыс істейміз. Ол жерде осы Нұржамен Күнлердің артын ілінетін бірнеше жастар бар. Ол жасақтау, пасақтау бізге уайым емес ол. Дайын тұр. Армия дайын. Актерлар, актрисалар, қыздар, кішкентай балдар. Жаңадан өсіп отырған. Бәрі көп. Қазірдің өзінде бұлар өздерінше өзі жасақтап, бөлек жасақтап, былай жасақтап, жасақтап отырған балдар бар. Одан уайым жоқ, уайымдамаңыздар. Дайын тұр дейсіз ғой. Дайын, бәрі дайын. Тамаша. Шаншардың басқа театрлардан айырмашылығы неде болды, айтыңызшы аға? Оны сіздер айтсаңыз, неге деген? Біз айтамыз, бірақ сіздің пікіріңізді білгіміз келеді. Біз білмейміз, оны білмейміз. Сіз екеуіңіз бастадыңыздар. Уәлияға екеуіңіз бастадыңыздар. Қайрылдың жалпы негізі, жаңа ғана сол әңгімен айтып тұрған едім, мен негізі Шаншар театрының 30 жылға дейін ғұмырының соған дейін баруы, бұл жерде театрда стиль ауысып тұрды. Жастар ауысып тұрды бізде. Әр өзінің несіне қарай, заманына қарай ыңғайластырып, сол заманға лайықты әні де, музыкасы да, биі де, құрамы да. Бір кездері байқап қарасаңыздар, естеріңізде болса, мына кісілер Майкл Джексон болып биледі. Иә, есімізде. Рэп айтты екен. Біз степ деген би бар, ана чечетка, ондай биледік. Міне сол біз қалмай келдік. Мен басқа театрларда осындай ғұмыры ұзақтау театрлар бар, бірақ мен оларды сан болмаса, ол жердегі өзгерісті мен олардан көрмегім. Оларда тек сан өзгерді, сол 30-ға дейін бар деген. Ал бірақ ішіндегі дүниелер ауысқан жоқ. Біздің бір ерекшелігіміз Уәкеңнің жақсы басшы ретінде, Уәкеңнің сондай бір стратег ретінде өзінің театрының ішінде бұрынғы стильмен ойнай беріп қап кеткен жоқ. Ол өзі ойнады, ойнатты, араласып ойнады, аяғында өзі монологқа өтіп кетті де, бірақ жастарға беріп жіберді. Сонымен театрдың ғұмыры солай қап кетпей осыған дейін жетті. Бұл әлі тағы жетуі де мүмкін, бір Алла біледі. Сол жаңа мен сұрап отырғанымды сол ғой, құрам, театрдың құрамына жастар келіп кетуі де сол Шаншардың ары қарай дамуына және ерекшелігіне бір септігін тигізген сияқты. Әрине. Себебі тек қана Уәли аға мен Жүсіп аға ғана шығып сол баяғы Шаншар болып келе жатса, ол мүмкін көрермендер жалықтырар ма еді? Әрине. Нұржан Төлендиевтің келуі, Жұлдызайдың келуі деген сияқты. Соның бәрін Уәкең біліп, өзі стратегиясын жасап отырған адам. Жақсы басшы. Заманына қарай ауысып келе жатыр ғой. Иә. Заманына қарай ауысып келе жатыр. Әрине. Біз де алыстай келе жатырмыз деп қойсаң. Ол да бір ерекше. Нұржан мен Күнұрға бір сұрақ, әлеуметтік желіде Нәзік және Күшән болып жүрсіздер екеуіңіз. Жалпы осыны кім ойлап тапты? О баста. Негізі бізде бір халал той деген бір интермедиямыз бар еді. Соның ішінде тойдың мәселесі халал өткіземіз бе, харам өткіземіз бе деген мәселе ғой. Сонымен сол жерде Дәуреннің идеясымен келді де, арасында сонымен енді құдалықты өткізетін жері бар да бір кішкентай құдалықты. Шынымен өмірде бізде ана Ғалымжан Қаппаров деген актер бар, бізде істеген. Соның ауылында екі қыз бар екен осындай. Құдалық десең құдалық, бесік той десең бесік той, даже жаңағы жоқтауға дейін кесін келмес нұра береді. Сол образдарды бізге айтты. Біз екеміз алып алдық та, сонымен асыра сілтеп бұл тісін кетік қылды. Мен жаңағыдай тағы да бір шашымды бұлан деп бір нәрселер істеп алдым. Сонымен не керек, сол кезде бір болған. Сол интермедиадан кейін 5 жыл ма, араға 5 жыл салып мен бір күні Күнұрға айттым. Карантин уақытында ойландық қой? Карантин уақытында ойландық. Күнұр, бірдеңе түсірейік. Бос болып қалды. Олай болмайды деп Күшән мен Нәзіктің образын алдық та вайн түсіре бастады. Бірінші күні белгілі болды, салып көріп қабек, көрермен жақсы қабылдаған екен, тоқтатпай ары қарай кетті. Әлі жалғастырып жатыр. Жалғастырып жатыр. Қазір енді ол образдан бөлек тағы да екінші бір образ тауып алдық, отбасылық күйеу мен әйел ретінде ойнайды. Одан кейін оқушылар туралы екі оқушы бірге күні кеше бірінші 42-ке тақырыпқа сай бір дүние түсіріп ек. Оның да қаралымы жақсы болып кетті. Сонымен сол бір 3 түрлі образда. Жалпы былтырғы концерттеріңізде сол Нәзік пен Күшәнді пайдаландыңыздар. Пайдаландық. Енді қалай ойлайсыздар, Жүкең мен Уәкеңнің өзі бір шығатын выхты болады ғой үнемі концертте. Тура солай осы Шаншардың бір әр концертіне кіргізіп отыратын, әр концертінде жүретін бір
үнемі жүретін бір роль жасауға бола ма? Өздеріңіз ойлап жүрсіздер ма соны? Сол, келесі бір концертке жалғастыруға? Жоқ, біз оны ойлағанбыз, бірақ бір жағынан мына нәрсені ойлаймыз да, халық жалық қалмай ма екен деп. Оны біз сахнаға келесі жылы тағы да бір сахналасақ болады. Егер де бір жақсы бір өтінді әзіліміз дайын болса, соған тура келеді. Мүмкін ара-арасында қатты жалықтырмай. Бірақ дегенмен керек сияқты. Жоқ, керек негізі. Мен көрермен ретінде өзім соны көріп ойладым. Сол концертте как раз сіз болдыңыз. Иә. Осы екі кейіпкер Шаншардың алдағы қойылымдарында да қалса дұрыс па деп ойладым. Өйткені халыққа өте өтті. Иә, өтті, жақсы өтті. Иә, кәсіби маман ретінде айтып отқаным. Рахмет, как Шаншар ретінде. Иә, сырт көз. Жоқ, ол бір клоун сияқты да. Иә, бір өздері бір бөлек дүние бұл. Әдемі дүние. Иә, өз алдына бір бөлек. Ол туралы мен де күндірмен әлі ақылдасып, біз сол нәрсеге, сол именно сол образбен біз жалпы мюзикл жасағымыз келіп жүр өзіміз. Сериал түсірсеңіздер де болады. Енді сериалға шілі қатты ойланған жоқпыз. Болады. Негізі болады. Мюзикл жасасақ па деген. Ойланып көріңіздер. Негізі болады. Образ дайын ғой. Иә. Образ дайын. Екі образ дайын тұр ғой. Иә, көрермені бар. Кәдімгідей фанаттары жиналды. Сондықтан мен сияқты да, күлпәш сияқты да. Иә. Иә, иә, иә. Осы екі кейіпкердің осы уақытқа дейінгі қалай басталды, қалай келді деген сияқты оқиғалар болса, көрермендер қызық болады деп ойлаймыз. Ғұмыр ұзақ болсын кейіпкерлеріміз. Тегін идея. Сол концертке Жұлдызай келіп бір қуантқан бізді. Мен бір қуандым. Иә, Шаншар театрының қазіргі актерлік құрамында кімдер бар? Сіздерден басқа. Көреміз ғой десең. Бізде жастар бар. Бір екі үш балдары бар. Енді оларды тани қоймайсыз. Танимыз ба? Шықты шығады. Бірақ олар шықты. Мынау Күлкі базар деген осындай телетеатр бар ғой. Иә. Телефон театр деп айтамыз ғой. Иә, иә. Сол сода шығып жүрген Асылжан деген бала бар. Иә. Қайбір жыл біздің 25 жылдықта Жүкеңнің баласы болып ойнаған. Иә. Ұқсайды. Ұқсайды өзіне. Сенің балаң ба деп. Иә, ол негізі ең бірінші келген кезде театрда қатты бір кіріспей, сөйтпей жүрген сәл не бала. Кейін одан кейін менің бір ғана өзімнің жаңағы Құлшын Вайн деп, менің фамилиям Құлшынбаев қой, Құлшын Вайн деген бір не ашып алғанда, сонымен екеуміз көп нәрсе түсіріп жүрген кезде оған трамплин болды былайша айтқанда менімен. Оны киноға шақырды, сонымен жайлап театрға не алып ойнап, міне сол бала бізде қазір әртіс. Ол мемлекеттік театрымызда да әртіс қой. Сосын кейін тағы да икс тобы бар еді, баяғы бізде үш бала бар еді, әнші, соның біреуі қалған. Сол бала бар, енді шығып жүр, бірақ қатты танымал болмаса да бірен саран танитындар бар. Жақсы, ендеше 30 жылдық мерейтойлық концерттеріңізді күтеміз. Құдай қаласа. Жұлдызайды да шақырыңыздар. Енді Жұлдызай Шаншардың тарихында ең бірінші мамандандырылған актриса мен екем келген. Оны уәкең өткенде бір кездесуде айтты. Мен қуанып қалдым, шынымды айтсам. Сондықтан да ол кезде де уәкең айтты, енді бір шама мен қазір құпия болсын деп отырмын да көп нәрсені. Иә, барамыз, ойбай қырамыз, жоямыз демей ақ қойдым, бірақ уақыт көрсетеді. Сондықтан сәттілік, 30 жылдық концерттеріңіз керемет өтсін. Өзіңіз айтқандай жаңағы ары қарай жалғасын тапсын. Енді айтты ғой, тізгінді тапсыратын адам бар деді. Ең бастысы енді Нұржан о бастан түбі осы Шаншарда, ай түбі осы Шаншарда дейтін бір сөзі бар еді. Тізгін тапсыратын сөздер осы жігітке тапсырыңыздар. Өйткені бұл тізгінді сіздерден кейін осыдан басқа тапсыратын адам жоқ өзі. Қамады ма? Береді, ешкімге ұшы болмайды деген. Жаңағы ғалымжан, екі ғалым, Найман ғалым да кетті, Тайсын ғалым да кетті, Дәурен де кетті, бәрі кетті ғой енді. Иә. Ең сенімді адамымыз. Ең жаңағыдегі олардың бәрі кетіп қалса да бұл да солар сияқты тамада. Нұржан да, иә. Солар кетіп қалып, амал жоқ осыған берейін деп жатырмыз дейін деп тұрған жоқсыздар ма? Негізі сондай деп жатсың. Негізі олар болған, иә, білемін ғой, олар болған күнде олардың несі әлі. Олар болған күнде де бәрі осы болайын. Жоқ, Нұржандың театрға деген адалдығы енді бір бөлек. Оны айту керек. Оны айту керек. Бұның иә адалдығы бір бөлек. Басшылық қызметте істейтін адам болады өзі. Бастық болатын адам өзі бір театрда бір денесі келіп театрда бір бір ол актерлік бір бөлек ол. Ол театрда бір ана тапсырмасын, мына тапсырмасын бәрі ұйымдастырушылық қабілеті болып не алатын адам керек та. Ондай адам ол Нұржан. Мен ана ғалымжан, екі ғалымжан оларда да бар болуы мүмкін оларда. Бірақ 27-28 жыл болды. Қыр сырын білетін
бәрін түсінетін. Осы осы болады деп ойлаймын. Ай, тамаша. Жаңа концерттерім бәрін Нұржан өзі жасайды. Жақын алыстағы. Өзі продюсер. Жастарға беріп қойды. Жоқ, енді ол енді концерт директор болу болмау деген бірінші мақсат не емес. Ең бастысы директор туралы айтқан жоқпыз. Біздің алып кететін адам. Театрдың аты өшпесе ғой. Ғұмырын жалғастырып, Шаншар деген есімді атауды өлтірмеу керек. Дұрыс. Ғұмыр ұзақ болсын. Біз Шаншарды жақсы көреміз. Көрермендер де жақсы көреді. Сіздерге жақсы табыс тілейміз. Әумин. Халықты әзілдеріңізбен, осындай тамаша қойылымдарыңызбен күлкіге қарық қылып, халықтың көңіл күйін көтеріп жүре беріңіздер. Әумин, рахмет. Сіздерге көп-көп рахмет. Мерейтой құтты болсын. Ал біз бүгін бағдарламамызды аяқтаймыз, иә. Сіздерге рахмет. Бүгін Жұлдызайдың төркіні келіп кәдімгідей, иә, күшті болып отыр, иә. Сондықтан келгендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыз. Бізде ана Жұлдызайды да бәрімізді қосып шақырған сияқты болып отырсың. Сондай болып отыр. Сол тұсаукесер болды. Осы ғимаратта 92 жылы декабрьде ең алғаш сахнаға шыққанмын. Бәрекелді. Ән салғам, сәлем деген бағдарлама. Туған күнімде демеш тағы да. Жоқ, ол туған күнде емес. Туған күн үшін сәлем салғам. Тек қана сол. Жоқ, сәлем деген бағдарлама бар еді. Бар, бар еді, сәлем салғам. Сол жерде өлең айтсын. Нұржан ағамыздың орындау тамаша әнімен бағдарламамызды тамамдаймыз. Аман сау болыңыздар. Ол 30 жылдыққа дайындап отқан ән. О, міне, тұсау кесер. Құдағазы осы жерде тұсау кесер.
Yeah.